таңғы хабар бағдарламасы ары қарай жалғасады. Құрметті көрермен. Асхат, келіп жеткен қонағымыз бар. Қадірменді қонағымызды қарсы алайық, жігіттер. Ал, кеттік керемет музыкамен қарсы алайықшы, Алмаз. Қандай музыка болады? Таңғы хабарда қонақ. Шей, шей, шей. Біздің жүргізушілер Асхат, Айнұр. Сексенбес таңғы хабарда. Таңғы хабарда. Ал, бағдарламамызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Бүгін бізде қонақта Супер Папа Серік. Супер Папа Серік, иә? Жоқ, Супер Папа Серік кеш, неха, екеуміз қол күресіп көрейік, қалай болады екен. Жоқ, Супер Папа Серік, қарап отырсам, жұмыстың, үйдегі жұмыстың барлығын өзіңіз істейсің, иә? Жоқ, енді әйеліміз екеуміз. Енді әйеліңіз екеуміз. Сонда да қол күресіп көрейікші, қалай екен көрейік. Супер Папа Серік. Қаншалықты супер екеніңіз. О, жақсы, жақсы. Айнұр. О, мені мықты-мықты. Жақсы екен, мен тек қана үйдегі жұмыстарды ғана істеймін десем, сөйтсегі біздің сөйтсегі Серік. Қолда қанша, сен тіпті менімен қол күрестірсең, әкім мен ақ сенің жеңіп кетемін. Білесің бе неге? Себебі біз қолымыздан бала түспейді ғой. Әбден қолымыз шыныққан ғой. Айнұр, мен жаңа әшейін жеңіле салдым, оны біліп тұрсың ба негізі өзің. Мен... Ал, қош келдіңіз бағдарламамызға. Мектепте бірінші орында болатын қол күресті. Қол күресті бірінші орында. Қандай спорт түрімен айналысасың? Футбол. Футбол. Иә. Футболда футбол ойнағандардың аяғында күш болмай ма? Неғып қолын... Білмеймін. Вратарь болған шығар мүмкін. А, вратарь болдың ба? Бірақ шынымен вратарь болдың. Бәсе мін, бәсе. Иә. Ал, таңғы көңіл күй қалай? Керемет, өте керемет студия. Рахмет шақырғандарыңызға. Блогерлер таңертең ерте тұра ма, әлде кеш тұра ма негізі? Енді отбасылық блогерлер бөлінеді ғой. Солар ерте тұрады. Бірақ мен сіздердің құпияларыңыздың барлығын білемін, өйткені мен блогер достарым өте көп. Бұл кісілер түнде видео түсіріп алады екен де, соны таңертең саласыздар, солай ма? Түнімен монтаждап, таңертең саласыздар. Жоқ. Деген сияқты, ондай болмай ма? Таңертең емес, өзің прайм тайм уақыты болады. Иә, кешке саламыз біз. Кешкі уақытта, сағат 6 мен 7-тің арасы. Иә. Бәрі босаған кезде біз қарайды, күнімен түсіреміз. Уақыт бос кезде, жұмыс сияқты ғой. Жалпы, қалай келдіңіз осы блогерлікке? Бұрын немен айналыстыңыз деген сияқты? Ол идея қайдан пайда болды? Негізі мен диджей болып жұмыс істегенмін, значит, түнгі клубтарда. 8 жылдан кейін профессия бойынша бухгалтер болғанмын. Үйленгеннен кейін, екі бала болғаннан кейін бір хабарға қатысқанмын, Супер Папа. Бір арнадан болған, бір сайыс. Соған ұтқанмын. Сосын достарымның арасында бәрі Супер Папа, Супер Папа деп айтып кеткен. Лақап ат. Иә. Содан кейін Инстаграм пайда болғаннан кейін былай ойландым. Мамалар көп та, аналар. Инста мама дейді ғой, инста мамалар өте көп. Былай қарасам, әкелер жоқ. Сосын бәрі Супер Папа, бәрі көрейінші бір рет деп салып едім, трендқа кіріп кеттім, топқа кірдім. Негізі менің ойымша өте дұрыс, бізде жаңағыдай қазақи менталитет деп жатырмыз ғой. Әке жаңағыдай ер адам түздің адамы, онша жаңағыдай үйдің тіршілігіне, бала тәрбиесіне араласпайды деп сөйтіп қалыптасып қалған ғой. Міне нағыз заманауи қазақтың әкесінің образы, бейнесі. Иә, басында хейтерлер өте көп болды. Жай ғана хейтерлер не дейді енді? Ойбай, ұят емес па, қазақтың жігіті қалай балаға қарайды, балаға, баламен ойнайды, көрсетеді өмірін, ондай болмайды, тамақ жасай аламын. Жоқ, жалпы негізі бұл тек Инстаграм парақшасында ғана осындай не ме, балаңызға қарап, балаңызды тамақтандырып деген сияқты. Әлде шынай Инстаграмсыз, шынай өмірде де қан балаңызға қарап, соны жаңдай тамақтарын беріп, арасында еміз қойып деген дейді. Онда бола ма? Образ ба, иә? Әлде образ ба? Мен айтпаймын ғой қазір, өтірік деп. Әрине ол бәрі мен жасайтын нәрсем ғой күнде. Әйелім екеуміз, мен әйелім, например, пол жуса деп пылесос саламын. Өйткені шаршайды ғой, күнімен жұмыс істейді. Әрине. Тамақ жасау керек, ана балалар киіндіру керек, оны сабағын оқыту керек. Сосын мен аяйын да, давай көмектесіп салайын. Айнұрдың жаны кіріп барады же. Осындай күйеу, дұрыс жігіт болса бұл кісілерге. Кімге ұнамайды, жан жарың сүйіктім. Бала енді общий ғой, махаббатын осылай көрсету керек жігіттер. Дұрыс қой? Мен қарсылаумын кішкене бұған ше. Мақұлық қой. Неге? Енді дәл мен өзімді олай елестетемін. Мысалға балаға қараудың өзі бір үлкен қиын. Жоқ, бала ғой, мен күнімен қарамаймын ғой, келесің бір кезектесіп. Балаға бір жарты сағатта жетеді сен әкеңді ойнаған. Ол мәз болып қалады.
жарты сағат күніне бір сағат ойнасаң, бала саны жақын. Енді жаңа айтып жатсың ғой, бірден трендке кіріп кеттім, бірден блогерлер танымал болдым. Сондай бірден трендке кіру үшін, танымал болып кету үшін не істеу керек жалпы? Контент деп жатамыз, бірден сондай бір ерекше дүниені. Маған просто повезло дейді ғой орысша. Сол өйткені ешкім әкелер болмаған. Сол әкелік өмірді бәрі қарағысы келген. Сосын әйелдер көрсеткісі келеді, мынаны қара, міне. Наңғырысы неге сөйтсіз? Сразу жазылды. Сол момент маған кеп қалды да. Кәдімгі жай өмірді көрсетем. Түк кәдім әке қандай болу керек. Іштеңе ара көрсетпен, балармен ғана ойнаймын. Сол анау қалай өмір сүреді, тамақ жесе, суббота осы кішкене шашлық жасап беремін, ойнап беремін. Соны ғана адамдар қарап, мә деп таңғалды. Әлгі күн 4 жыл болды. Енді ол блогерліктен басқа өзің негізі басқа қызмет етесің бе, басқа жұмыста ма, әлде дәл қазір енді бар уақыттың барлығын, көңілдің барлығын осы блогерлік? Есепшім, бухгалтер, өзім фирмам бар, бірақ қазір көбінесе блогер қалған. Ол блогерлік, ол қазір бизнеске айналып кетті. Кәдімгідей күнкөріс бола алады иә блогерлік? Ой, күнкөрісің не, бұлардың жағдайлары жақсы қазір. Бізден жақсы дейсің ғой. Бұлар қазір айына қанша табасың? Оны айта алмаймын. Салық департамент келеді сразу. Енді мысалға біз қазақтың менталитетінде жалпы мынандай сөз бар ғой, кішкентай балаларды көпшілікке көрсетуге болмайды деген, кішкентай балаларға көз тиеді деген, көз бар, тіл бар дегендей. Одан қорықпайсыңдар ма? Жоқ, сенбеймін оған. Неге көз тиеді? Көптеген аминка, витаминка деген достарымыз бар. Блогер қыздар, кішкентай балалар. Спокойно өмір сүріп жатыр, бәрі жақсы, Москваға көшіп кетті. Өзің басын қалай ойлайды? Балалар көргісі, көз тиіп кетсе де, анау балабақшаға апарған кезде бала адамдар көп болады, көре алады. Мен оған сенбеймін, ол сенбесем болды. Ал Серік мырза, өзіңіздің әкеңіз қандай адам болды? Ол тема. Супер папа Серікке ұқсай ма? Жалпы бүгінгі тақырыбымыз менің әкем ең жақсы адам деген осындай бір керемет тақырыпты алып отырмыз. Енді біз Айнұр екеумізді әкемізден айырылғанбыз, сондықтан екеуміз ебіл-дебіл болып жылап алдық жаңа бағдарлама басында. Өзің де байқаған шығарсың. Басын көрдім. Өзім әкем қайтыс болған, мен туылмай жатып қайтыс болған. Оның аты Серік болған. Әкемнің аты Серік, менің атым Серікжан. Серікжан. Өйткені мен 6 айдан кейін туылдым. Соны мен апам, әкемнің анасы соны түсіме кірген ғой. Әкем менің баламды Серікжан деп, менің жаным деп. Сөйтіп ол тема маған өте қиын негізі. Негізі бірінші ролик блогер содан басталған. Мен өзім кішкентай кезімде әкем сағынған туралы бір ролик түсіргем. Осында қазір әкем 3 баланы қатты жақсы көремін, оларға бәрін істеймін, бірақ мен әкемді көрген жоқпын. Сол рольді салған, мә, жарды ғой интернетте. Бүкіл бәрі жылап, осынасын жазып, әкемді сағынған. Енді әкеңізден көре алмаған жылулықты балаларыңызға берсем деген ой ғой сіздікі, иә? Ой, иә. Енді бұл тақырып сізге қиындау екен, 180 градусқа өзгеріп кетеміз бе? Басқа тақырыпқа кетіп қалайық. Жалпы сізде мысалға жаңағыдай инстаграм парақшасында дәл қазір сіздің қанша оқырманыңыз бар негізі? Бағана қарағам 778 мың. 778 мың, иә? Дәл қазір бір 10 минуттың ішінде қанша мысалға стористі қанша адам көреді? Өте белсенді ма көріп нелеріңіз? Орташа айта аламын. Жоқ, бір минутта енді. Бір ролигімді 400 мың адам көреді. Оқырмандарыңызға не деп ат қойдыңыз? Мысалға біреулер менің сұңқарларым дейді, менің қасқырларым, бәлелерім, менің... Мои друзья дейді, достарым. Көбінесе мамалар көреді мен, шын айтсам, 85%. Дәл қазір осын тексерейікші онда. Дәл қазір ұялы байланыс телефоныңызды аласыз, осы жерде сторис түсірейік. Таңғы хабар деп астына белгілейсіз біздің парақшамызды. Қанша оқырман? 5 минуттың ішінде қанша оқырман көреді екен? Серіктің оқырмандарын санын пайдаланып, біздің челленджді айта кетсек. Бізде челлендж жүріп жатыр. Көрермендеріміздің есіне сала кетейік. Дәл қазір бүкіл шаруаларыңызды тоқтатып, қолдарыңызға ұялы телефонды алып, әкеңізге болмаса анаңызға хабарласып, 3 минутыңызды қиып, әке, ана, мен сіздерді жақсы көрем деп, мүмкін алғыс айтарсыз, бір жылы лебіздеріңізді бөліңіздерші алтын уақыттарыңызды. Ал, сонымен бастадық па? Орысша айтасыз ба? Орысша? Жоқ, қазақша. Я қазақша деп көрсе орыстар ғой. Жоқ, қазақшаға. Ал құрметті достар, мен таңғы хабар студиясында отырмын. Достарым. Қайырлы таң. Я, бүгін бізде челлендж жүріп жатыр. Қазір барлық жұмыстарыңызды қойып, 1 минут
бөліп, өз аталарыңызға звондап, өздерінің махаббаттарыңызды, жылы лебіздерін білдірсеңіздер. Және кімді атметтіңіз? Таңғы хабар. Таңғы хабар бағдарламасын. Таңғы хабарды белгілеп қойыңыз. Тіркеліңіздер бізге қосылыңыздар. Yeah. Таңғы хабар парақшасына бізге де 777 мың блогер жаңа оқырман керек. Yeah. Челлендж басталды. Осыны белгілеп салыңыз. Жалпы бұл белгілеп салғаныңыз қанша тұрады негізі? Әртүрлі. Әртүрлі. Иә, кезінде бартермен, көбінесе бартермен. Иә, бірақ енді бүгінгі бағдарламамызға қонақ болып келгеннен кейін әрине тегін шығар, әлде қазір. Қонақ қылып шақырдық. Иә, сыртқа шыққаннан кейін ақша сұрап жүрмін. Иә. Таңғы хабар осы ғой, иә. Иә. Аха, салдым. Иә. Ары қарай салып белгілей беріңіз. Құрметті көрермендер, бағдарламамыз ары қарай жалғасады. Хаттарыңызды жазыңыздар. Біз дәл қазір әлеуметтік желіде таңғы төменгі сызықша хабар Инстаграм парақшасында тікелей эфирде отырмыз. Қонағымыз супер папа Серік. Ал тағы да қандай жаңалықтар болып жатыр? Не жаңалық? Енді елімізде болып жатқан соңғы жаңалықтар, вакциналандыру, вакцина салдыңыз ба? Әлде оған көз қарасыңыз қалай? Салдырасың ба негізі? Соны ойланып жүрмін қазір. Бірінші президент мырза өзі салсын, енді содан көрейік. Солай, еш жерге салды ма? Жаңалықтарға шықты ғой. Салды ма? Иә. Енді елімізде қазір дәрігерлер, мұғалімдер бірінші орында барлығына салдырып жатыр. Саласың ғой негізі алдағы уақытта. Ол салыңдар, бұдан кейін болмайды деп жатса. Жоқ, саламын, не істейміз. Жалпы Серік мырза, үйде мысалға ас үйде де көмектесесіз, иә? Тағамдар әзірлейсіз ба? Иә. Ал сіздің қолыңыздан балалар қай тағамды ұнатады? Мен негізі қамырмен жұмыс істегенді жақсы көремін. Манты, пельмени. Керемет. Лағман жасайсың ба? Жасаймын, спокойно. Лағман оны. Спокойно ғой бұлай. Бір күні үйге шақырыңызшы бізді. Сондықтан өз Серіктің тамағын жеп көру керек негізі. Иә. Қашан шығарасың қонаққа? Қазір сөйлесеміз. Жоқ, біз жақында жаңа үй алдық. Ох, құтты болсын. Сол блогерліктің арқасында жұмыс істеп қатты жұмыс. Ремонт, жиһаз бәрі блогерліктің арқасында болған шығар. Бәрін общий алдық. Негізі бір комнатта тұрғанбыз. 48 квадрат, 5 адам, 3 баламен. Осы армандап жүретін жер үй алсақ деп. Осы ана тамыз айында 20-шы жылы карантиннің қақ ортасында біз жер үй алып отырмыз. Қазір рахат. Балалар ойнайды сол жерде. Берекелі қоныс болсын. Рахмет. Ұлдарыңыз, қыздарыңыз көп болсын. Өсіп өне беріңіздер. Иә, тағы да енді қандай жаңалықтар болып жатыр? Алдағы уақытта көрермендерді шалқытырып алмау үшін не істеуге болады тағы да? Өзіңіздің көрермендеріңізді. Иә, сол әрқашан да ең қиын ғой блогерліктің арқасында. 4 жыл деген ұстап тұру, бір рет көреді, тамақ жасайсың, вау дейді, екінші рет сосын уже мынау жасай алады екен ғой. Әрқашан жаңа бір нәрсе ойлап табамыз. Тамақ салып, одан кейін вайн түсірдік, одан кейін жақсы постер жаздық, социальный ролик түсірдік. Қазір мен бір идеям бар, бір осы әкелік туралы бір әндер жазып, бір минуттық қызықтайын деші. Соған инстаграмға салып, қалай болады екен, көрейін деп отырмын, жақында саламын сөйтіп. Шағын клиптер сияқты. Өзінің сөздерін жазамын. Кәдімгі бір кавер дейді ғой. Әзілмен. Любой популярный өлеңді алып, соны өз сөздерімен жасап, әкелік өмір қандай екен деп. Әйеліңде негізі блогер ғой, оның да парақшасы бар өзінің. Бірге, иә? Бірге. Иә, ол басында түспеймін деген. Ол не істейсің, ол инстаграмды қойшы, блогер сол жұмысын істе берші деп. Жемісін көрген кезде. Сосын жарты жыл мен өзім жалғыз өзі түсірдім. Қазір өзі түсірейік, түсірейік дей ма? Сосын жарты жылдан кейін есіме түсіші, маған бір ролик керек. Қазір басқа әйелді аламын елеп. Ролик біреу көрсету керекпін ғой деп. Иә. Попрошувка ғой. Ей, жоқ, өзім түсемін деп. Содан басталды, сразу өршіп кетті ана подписчиктер. Енді 2 жылдан кейін ғана вообще ақша жағын ойламадық басында. Табамыз, табыс табамыз, жай хобби болған. Иә. Сол 2 жылдан кейін маған бір роликовый клуб бар, бізде Талғар қаласында тұрамыз. Соны біз керек, сен бір адамды көреді ғой, маған 20 мың теңге беремін. Маған түсіріп берші, бір нәрсе дейді. А мен зарплатым ол кезде 70 мың. Біраз тоже бюджеттік жұмыс, Алматы қорығында жұмыс істегенмін. Бухгалтер болып. Бір ақ күнде жарты айлық. Сонда 20 мың бір сағаттың ішінде барып түсіру. Еще балалар ойнап кетеді. Иә. Ролик қой. Кеттік деп түсірдім 20 мың. Мә, мынау рахат екен ғой деп. Ну, ол 2 жыл бұрын 20 мың, қазір 20 мың деген баға жоқ шығар. Иә, қазір сенде 20 мың деген баға жоқ шығар қазір. Иә. Біреудің ақшасы санамай қояйық. Жоқ, сенің ақшаңды санаймыз. Инстаграм демекші, жаңа сторизді көресіз бе? Мүмкін келіп жатқан жауаптар бар шығар. Жауаптар бар шығар. Бір 5 минут өтті ме, Айнұр? Қанша адам көріпті? Иә, қанша адам, қанша қаралым жинады? Қазір енді кетті ма? Енді кетті. Мүмкін интернет. Негізі мен 1 минут бұрын келгенмін.
Сорис салғанмен шығып кіріп. Ол қанша? 4 мың адам қарап. Сіз бірден сол статистиканы қарап тексеріп отырасыздар ғой блогерлер. Иә, бізде ең бастысы ғой бізде статистика. 4 мың қаралым жинау деген аздаған уақыттың ішінде қандай жетістік қой кәдімгідей? Ол негізі ол аз блогер. Мені көбінесе вайнер ретінде көреді да. Лента сторис болып бөлінеді ғой. Кейбір стористің блогерлері болады, лентаның блогерлері. Мен лентаға көшемін да, менде сотта миллиондаған адам қарайды кезі. Лентаны. Стористі тоже бірақ қарайды, бір күніне бір 70-80 мың адам қарайды. Керемет, Серік Мырза, көп рахмет сізге келгеніңізге. Мен негізі қолдаймын, Асхат, әрбір ер азамат, ол әрине одан беделі түсіп кетпейді, біздің қазақ азаматтарының, жігіттеріміздің беделі түсіп кетпейді. Керісінше, сіздің жарларыңыз, сіз оны қалай сүйетіндерін жаңдай көріп, сізді екесе бағалайды. Жоқ, ер азаматтардың абырой түсетті деп жатқан жоқ, Майнур. Жалпы ер адамның азығы түзде дейді. Ер адамның азығы түзде болу керек сияқты менің ойымша. Асханада емес, үйде емес. Серіктің жынына тиіп отқан сияқты бәрі қазір. Жоқ, негізі сен кафеге, ресторанға барасың ғой. Сол тамақты әйел жасайды дейсің ба? Еркектер жасайды. Ең дәмді жасайды. Мен күнделікті жасаймын. Жоқ, оған қарсылығым жоқ. Көбісі ойлайды, сен әйелің тамақ жасай ма деп сұрайды да мен. Ал ол ойлайды, кеш-кеше мен тамақ жасаймын. Мен суббота, воскресенье күні бір күн таңдаймын да. Сол күні жасаймын. Негізі әйелім күшті жасайды тамақ. Керемет. Мен басқа кафеде жей алмаймын, бірақ үйге барып жеймін ғой негізі. Ойбай. Көрені. Әйелін мақтап қояды. Жоқ, мақтап қояды. Мен мейрамхананың астарын ішкенше үйге барып әйелімнің асын ішкенмін. Мәз болып қаламын. Ендеше Серік Мырза, біздің көрермендерге өзіңіздің бір жылы лебіздеріңізді арнасаңыз. Не айтуға болады енді біздің. Мен әкемді көрген жоқпын негізі. Әкем қандай екенін әрқашанда әке болған балаларды өзі суреттерден көріп. Одноклассниктерім, әкелер келіп тұрады, мен интернатта оқығанмын ғой. Өте қатты завидовал дейді ғой. Қызғанатын. Осындай болса екен, әкемді қалай осы ойлайтын, әкем тірі болса, қазір келетін еді, маған подарка алып келетін еді. Сол кезде мен ойлағанмын, егер де мен балам болсам, балаларым болса, оларға бүкіл махаббатымды беремін. Қазіргі махаббат. Шынды әкенің орны бөлек. Әке адамға өте керек. Әрине. Сол енді сіз әке болсаңыз, әрқашанда балаларыңызға көңіл бөліңіз, ақша деп қуып кетпей, отбасыңызға көбірек көңіл бөліңіз. Балаларға өте ертеңге сіз қартайған кезде сіздерге қалай қарайды, сіз қалай қарасаңыз, мүмкін олар сіздерге сүйтіп қарайды. Атаңа не істесең алдыңа сол. Yeah, ендеше көп-көп рахмет, Серік Мырза, сізге шығармашылық табыс тілейміз, көп-көп оқырман тілейміз. Рахмет. Жылдан жылға инста папа блогер бола беріңіз, атағала беріңіз.